Мына Америка қаласының бүгін 6 қараша 2020 жыл. Америка қаласының 033 борттық номері. Каспи Голдтан ақша салдырайын деп отыр ма мына жігітке? Без номер ұстады ғой деймін, қара мерсте. Телефон видео сөйлесіп жүргенде ана қара, ана шалды реагировать етпейді, қара қарсы бағыттан шығып жатыр. Мына шал қарсы бағытқа қарай жүріп барады, қауіпсіздік белдігінсіз полицияның қасында. Оған ешбір көңіл аударып тұрған жоқ, бұлар тек қалтасын ойлап тұрған сияқты. Жо, мен түсіресің ба? Ассалаумағалейкум. Алейкум ассалам. Түсіріп отырсыз ба? Түсіріп отырмын мен. Бол, орында заң талап. Жүргізуші айда. Өте әдемі. Тамаша жұмыс істеп жатырсыздар. Иә. Көк және қызыл маягын жағып алыңыз. Жағамыз ба? Алдынан жүріп, жағып сопровождение алып барамын ғой бұны. Жоқ, негізі жалпы жақсаңызшы деймін да, қазір жұмыс бабында жүрсіз ғой. Жұмыс бабында біз двордың алдында тұрмыз ғой. Қызмет бабында жүрсіз ғой. Сіз кім боласыз? Менің есім Балықбай Асхат болады. Қызметтік куәлігіңізді көрсем бола ма? Болады. Не себеп? Ішкі істер министрлігінің заңына сәйкес, 19 бөлім 5 тармағына сәйкес. Мынау мен сіз мені түсіру үшін рұқсат алдыңыз ба? Мен сізден рұқсат алмаймын, бұл өкіметтің заты ғой. Ха, өкімет сізге сертификат пен метрология берген ба? Халықты түсіре бер деп. Кім рұқсат берді? Сертификат пен метрологияны қажет етпейді. Мен сізге аты-жөнім Алиханұлы Айбек, мінекей. Алиханұлы Айбек, инспектор службы дорожного патруля. Полиция, 22 жыл, жұмыскер. Болды. Аға лейтенант. Оу. Айбек мырза. Оу, оу. Сізге мына қай министрдің рұқсат берді? Немесе нормативті актілер бар ма осының рұқсат? Сізге онда қосалқы нені біздің полиция департаментіне қойыңыз. Мен сізге керек. Қойғанбыз, жауабымыз да бар оған. Рұқсат бермеген ешкім. Сізді ертең сотқа шағым беремін мен онда. Шағым беріңіз. Иә, бір де ескерту жоқ. Мына мемлекеттің бұйымын. Бұл мекке мемлекеттік бұйым ба? Өзім. Yeah. Өзім қолданып отырмын ғой мен. Yeah. Сіз маған жақындап тұрсыз. Сіз бұны болды. Тек қана инспектор. Yeah. Бұны біреудің баз данныйын ғана көруге ғана рұқсат берген ғой. Хаттама толтыру үшін және оны тексеру үшін. Мен сізге айтып отырмын. Қосалқы сұрағыңыз болса, полиция департаментінде барыңыз, оқты заңгерлеріміз бар. Басқа сұрағыңыз бар ма? Жоқ, басқа сұрақ жоқ. Болды, мына осы жерде артынан келіп тоқтаттыңыз ба? Конечно. Оның құқықтары түсіндірілді ма? Хаттама толтыру кезінде құқығы мен міндеті 744-ші бап, 810, 11-ші баптармен толығымен түсіндіріп, себебін бәрін анықтаймыз. А бізде бұл жерде меркеде эвакуатор жоқ па? Эвакуатор қызметтері бар ма? Жоқ, эвакуатор қызметі. Көлік толығымен, көлік құралы тәркіленіп жатырған, аты жазылады бәрі, иә, как положено. Енді просто имею в виду, біреудің жеке тұлғаның көлік құралын айдауға рұқсат бар ма? Инспекторлерге, қызметкерлерге да? Ана кісіге көрсетеміз, көлік айдауға рұқсат па деп, иә? Сөйт ол береді, иә, рұқсатын. Бәрі заң шеңберінде. Болды, болды. Мына қауіпсіздік белгі тағылмаған. Мынау видеоға түсіріп отыр да, рұқсатсыз. Ешкім оған рұқсат бермеген? Видеоға түсіріп отқан не болды? Сіздің өзіңіз заң шығармайсыз. Сіз заңға бойынсыну керексіз. Сіз заңға бойынсыну керексіз. Нет, а у вас это жетона нету, что ли? Все, на зарядке она. А, зарядка сегодня, да? Фиксируется. Не, просто она у меня рұқсат бермейді ғой.
ана кісінің нарушениесін бәрі фиксировать фиксировать еттіңіз, иә? Бағана телефон сөйлесіп отыр, бірімен бәрі жазылды ма? Бәрі жазылып отыр. Иә, бірімен телефон сөйлесті, иә? Жазылып отыр. Біз айтып отыр, қарсымыз оған деп. Дұрыс. Әдемі. Бірақ мынау мен түсіргендеріңіз дұрыс емес. Заң нормативті акті жоқ оған. Асхат менің есімім. Асеке, во сколько по времени вы задержали автомобиль? У вас на видео же это есть же, правильно? Конечно. Ну во сколько по времени задержали? Примерно минут 5, наверное, 7. Серьезно? Да. Не врете? Біз ана жерде тұрып, 20 минут тұрдық та ана жерде тұрып. Сөйтіп айналып келдік. Просто сізге айналып келдік сөйтіп. Ертең YouTube-тан көресіз. Сыбайластық болды ма деп. Иә, сыбайластық болмайды. Қазіргі 20-сын шығасыздар ғой. Иә, иә. Техника дамыған заман. Қатты қиын заман десекші. Қатты қиын заман. Брат, негізі мынау мен сізге түсіруге рұқсат бермейді. Мемлекет. Рұқсат бере ма? Болды. Онда мен сізге арыз жаза беремін, иә? Жаза беремін. Давай, жақсы. Ешкімнің асеке құқығын ешкімге таптатқан жоқ. Жоқ, таптамай отырсыз. Мен қазір сіз мені ескерту керексіз ғой, білесіз ба? Мынада ескерту жазылып тұрады мынада. Асеке, тыңдаңыз. Енді тыңдаңыз. Иә. Мұқият тыңдаңыз. Мен ана жігітке айтып отырмын. Ана жігітке. Сіз маған жүріп отырыңыз. Иә. Иә, анау мынау деп ана жерде жүр. Ол кісіні түсірдім. Ана кісіде бейнетаспа бәрі түсіріп тұр. Сіз маған өзіңіз келіп жақындадыңыз. Сонда сіз келген кезде мен сізден алып қашып, мен сізден рұқсат сұрамаймын ғой. Егер де мен сізге барған жағдайда сол кезде айтасыз. Полицей мырза? Жоқ. Кешіріңіз. Сіз енді қызметкерсіз ғой. Қызметкермін ғой. Сіз мені түсіріп атсыз, жетоныңызбен түсіріп атсыз. Мынау мен сіз кішкене ескертпейсіз ба деп. Мен көліктің ішінде. Мен оның бәрін разъяснение аламын міндетті түрде. Қараңыз, кім еді атыңыз? Айбек Алиханов. Полиция. Айбек. Айбек аға, қараңыз. Бұл кісінің нарушениесі не еді? Әкімшілік бұзушылық талаптарын орындамаған. Нөмірі жоқ қой. Ол есептен шыққан, қазір бізде не бермей жатыр ғой, бағанағы не еді? Номердің орнына ілетін. Номердің орнына ілінетін не еді? Иә. Асеке, айтып отырмын ғой. Ол мемлекеттің қазір қоя тұрыңыз, иә? Протектор жоқ қой. Оу, көке. Аяғым басып кете жаздадың ғой. Протекторлерін енді тексеріп қадағалайық десек, қашып кетті орнынан. Кеттік пе, арыз жазамыз осынан? Жүз сразу. Здравствуйте. Здравствуйте. Моя фамилия Алпысов Арман. Я являюсь общественником Алпысов Арман. Общественником, правозащитником. Можно спросить, чем вы заняты? Как чем заняты? Ну, чем вы занимаетесь? В данный момент основная автомашина, которая без номеров ездит. Без номеров ездит? Да. Можно ваше служебное удостоверение? В развернутом виде. Зачем? Выполните, пожалуйста, требования закона о полиции, статья 19, пункт 5. Кожатаев Дидар Анварбекович, у 22-го. Лицо соответствует. Понятно. Без номеров, говорите, ездили, да? Да. Видно? А управлял кто? Вот. А видеофиксация есть у вас? Да. Правонарушение? Да. А ознакомливали его с правами? Нарушение. Видно по факту? Нет, я говорю, ну у вас есть видеофиксация? Да. А вы права его ознакомили? Ознакомили. Вас ознакомили с вашими правами? Кухлым задать сундурды ма? Сундурды, я. Ешкім оған рұқсат бермеген. Енді
сіздің өзіңіз заң шығармайсыз. Сіз заңға бойынсыну керексіз. Сіз заңға бойынсыну керексіз. Нет, а у вас это жетона нету, что ли? На грудном. Заряд сивил, да? Фиксирует. Не, просто она у меня написала Бермидова. Она к сыну нарушение туда. Телефон себе смотрю, Бермид. Мына машинаның протекторын қарасаңшы, протектор жоқ қой мына. Асеке? Иә, иә. Мына қарап. Мына қарап, протектор жоқ мына. Протектор жоқ анау, ше? Жазу керек. Мына жүзекке звондап едік, үйін сұрап кетті мына. Да. Сейчас на направлении на Дагушине. В общем, ваши сотрудники полиции дорожной, да, они остановили автомобиль. Вы информацию примите сперва. Хорошо, дальше. Я не местный. Кабылбек көше. Кабыл. В вашем населенном пункте нахожусь. Да. Да. 033. Угу. Вот они остановили автомобиль якобы без госномеров. Якобы везут эту машину якобы на стоянку. Не знаю точно. Ну, постороннюю гражданскую машину. Нет, нет, не мою, не мою. Неизвестно мне, неизвестно. Ну так, бурлып кетті. У меня претензии к сотрудникам дорожной полиции. Бізден қашып жүр десе? Я на них хочу написать жалобу. Бізден қашып жүр, дымбірден қашып жүр. Служебный автомобиль. На служебном автомобиле те шины, покрышки не соответствуют стандартам установленным. То есть, недопустимо к эксплуатации транспортного средства. Поэтому я бы хотел, чтобы ответственные по вашему населенному пункту, по полиции, 033, я уже третий раз вам говорю. Да. Смотри, с нарушением. Госномер я не помню, потому что это... На красную прошел. Ну, потому что этот сотрудник сейчас пытается от нас уехать, скрыться, понимаете? С нарушением. На большой скорости, с нарушением правил дорожного движения. Уехал сейчас. Но... Лысый баломен, нарушение менеджер. У вас расстановки нету, что ли? Там не написано, что ли, госномер? Ну позвоните в ДВД тогда, узнайте, что проблема-то. Я что должен ваши теперь госномера, что ли, служебные запоминать? Я же вам бортовой же продиктовал, что еще надо? Мерки. Капал Батыр какой-то. Капылбек па? Капылбек. Капылбек. На үлкен трассаға түсіп отырмыз әкімшілікпен. Скажите мне, пожалуйста, у вас есть штрафстоянка? Ну, скорее всего, вот эти сотрудники поехали на штрафстоянку. Скорее всего. Мы передвигаемся в вашем населенном пункте в сторону вот этой штрафстоянки. Понимаете, нет? Скрыться от нас. Да, просто ваш сотрудник. Ну, спасибо, наконец. Бағана қара мерседес кетіп қалды. Жол полиция қызметкері оның рөліне отырып басқарып кетті. Нөмірсіз қара мерседес. Оның артынан протекторы дымы қалмаған гаишник бағана кім? Айбек па? Сол 0033 спорттық номері. Ол қашты артынан. Қайғаға шыққанын білмеймін, көрдіңіздер енді айналып-айналып біз айтып білмейтін жерде тастатып кетті. Қызылдан өтіп кетті, көк және қызыл маягын жағып алып. Оларға қашуға сонда жақсы да, көк және қызыл маяг. Қазір сағат 2:23 Астана уақытымен. Қабылбек Сарымолдаев. Анау аняққа келмеді деді деймін да.
Неге қарай кірді да анау ше, қара мерз. Енді біз қазір ақылы айып тұрақты көреміз. Қара мерз болса жақсы, болмаса демек араларында бір сыбайлас болып жатырғаны. Мына бізді айландырып, мына Мерке қаласының Қабылбек па не? Қандай көше, бір көше. Қазір стоянкеге барамыз. Қабылбек Сарымолдаев. Протектор жоқ деген естігені. Мынау Мерке қаласының емханасы. Городской. Мына полициядан қазір сұраймыз біз. Штрафстоянка қай жерде? Штрафстоянка. 1 км. Оң жақ, сол жақ? Сол жақ. На служебном автомобиле пока Шкода, Октавия, серый или белый, бортовой номер один. Бортовой номер 033, сотрудники дорожной полиции. Они ездят на автомобиле, у которого покрышки не соответствуют стандартам, требованиям. То есть запрещается эксплуатация. Чего не соответствует? Покрышка, колеса, покрышки. Вы приедете сюда, я хочу жалобу написать. И чтобы вы... Штрафстоянка. Вы подъедете на штрафстоянку, мы вас увидим, сами подойдем. Не переживайте. Давай. Угу. Давай. Айбек мырза, сіздің протекторыңызды көруге артыңыздан келдік қой. Мына көрсеңіз. Я, мына протекторлары жоқ. Көріңіз. Төртеуі бірдей дөңгелек. Yes, менің. Көріңіз. Менің серігім айтқан сияқты, протекторлар қалмапты. А, сізде тексеретін линейка бар ма? Линейка жоқ. Өкінішке орай жоқ. Бірде 04 шығу керек қой. Арты жақсы екен. Арты жақсы, летін төртеуі бірдей сияқты. Я, көріңіз, сізге ешкім тиім салмайды. Я, мемлекет сізді тексеретін ешқандай Жоқ, неге құқығы жоқ? Мен халық ретінде толық сізді аяймын, например. Не деп аясыз? Бұл деген, бұған рұқсат бермейді мемлекет сізге басқаруға. Қазір старшыларыңыз келетін шығар? Арыз жазсақ, өйтіп кетеретін шығар? Жоқ, арыз жазсын. Мына арты сәл жақсы екен, сызығы бар міне артының. Міне, мына сәл жақсы артының. Алды екеуі қатты шаршап қалған ғой, жоқ қой. Қандай мастер? Мен өзім сыңарым ұзап кеттім. Қайтып келе жатып, сіз айналып кеттіңіз мына көшеден тағы кері қарай. Айналып кеттім ғой, енді ровалға барам. Данын шығару керек, бейтаныс адамы. Сіздің де даныңызды көрейікші, кім екенсіз? Не істейсіз мен көріп? Мені тоқтаттыңыз ба? Мен сізді тоқтатқан жоқ. Онда көруіңізге ешқандай ақыңыз жоқ. Не үшін келіп тұрсыз онда? Әлде мен бір нарушительмін ба? Нарушитель деп айтпадым ғой. Құқық бұзушы деп айтпадым. Неге маған сонда сіз менің құжатымды талап етіп отырсыз? Қандай құқығыңыз бар? Не себепті онда маған келіп тұрсыз? Мен сізге айтып отырмын, керекті маған қатысты сұрақ қойыңыз. Қатысты емес сұраққа мен сізге жауап беремін. Жол қозғалыс ережесі бойынша мына дөңгелекпен көлік құралын басқаруға бола ма? Сізге қатысты ғой жол қозғалыс ережесі, патрульдік полиция. Ол вопросты, ол сұрақты айтып отырмын. Демек білмейсіз. Өкілетті. Демек мен бәрін білемін. Техбайқаудан өткен ба бұл көлік құралы? Бұл жылда өтеді. Міндетті түрде өтеді. Иә, біздікі де өтеді міндетті түрде, бірақ соның бәрін баллондардың бәрін тексереміз. Міндетті жылда өтпейді. Жылда өтеді. Егер де жаңа көлік болса, жоқ, жаңа емес, ескі ғой, 2005 көлік. А онда өтеді? Иә, өтеді. Просто мен айтайын деп отырғанда, Айбек мырза, біз өтіп отырған кезде бәрін тексереді де, туман бар, жанама, ремендердің бәрі тағылама, арт ашылып жабылама, есік ашылып жабылама. Бұл көлік, жаңа көлік, міне қалай келді солай. Демек өтпейді, иә?
Не үшін өтпейді? Өтеді. А, өтеді, иә? Өтеді деп сізге үш рет қайталадым, Ғасақ мырза. Соны айтып отырдым да, енді сіз жаңа дегенге айтып отырсыз. Қараңыз, соған айтып отырдым да, тех байқауда неге мен байқамаған? Например, сізді азында расстановка береді ғой сізге. Сізді жолға шығарады ғой линияға. Мынаның бәрін қадағалап алу керек қой, тексеріп. Қадағалап бір жүру керек, білесіз ғой, иә? Ол өзіңіздің ішкі тәртіптеріңіз бар ғой, приказдарыңыз. Білесіз ба? Мен сізге айттым ғой, түсініп тұрамын мен. Иә. Егер түсіне білсеңіз, бұл сұрақпен қағаз шатырды біздің қалсыз. Иә, болды. Жазамыз қағаз жинап. Болды, жақсы, жолыңыз болсын. Тағы да сұрақтарыңызды қоя беріңіз. Сіз кетіп барасыз ба не? Кім? Сіз? Мен сізден рұқсат сұрайын ба? Жоқ, қазір старшыңыз келеді. Кімнің старшығы? Сіздер білесіз ба, этикаңыз қалай болатын, иә? Бас киім болу керек қызмет саласында. Қасында тұрған жоқпын ба? Жоқ, енді бас киіміңіз киіп алсаңызшы, сіздің этикаңыз өте нашар екен. Неадекватно ұстап тұрсыз ғой өзіңізді. Кімді неадекватно? Себебі қырсығып жауап бересіз да? Мен сізге сұрағыңызға тағы бірдеңе деп. Толықтан жауап беріп отырмын. Жа, Мерседес қайда? Мынау ма страшстоянка, Айбек? Айнаны ашасыз ба? Штрафстоянка осы ма? Ақылайып тұрақ осы, иә? Иә. Бағана Мерседес қайда кетті? Бағана Мерседесті? Иә, мемлекеттік тіркеу нөмірлік белгісіз жүрген. Осыға қажеті бар ма? Жоқ, штрафстоянка келді ма дегенім ғой. Ол біздің құзыретке кіреді, біздің қызмет қой, ол атқарып жатқан. Иә, болды ғой. Қайда көрдіңіз? Қой, бәрін тәпсіліп айту мүмкін емес шығар. Жоқ, қайда қойдыңыздар дегенім ғой, таң қалатын да. Заң шеңберінде дедім, ай өзін айыбын алады. Болды. Әдемі. Күшті. Жақсы. Жақсы болыңыз. Жаңа тілесіңіз 5 минут өтті деп звондасаңызшы. Жаңа нөмерге. Жаңа нөмерге звондасаңызшы. 5 минут өтті, қайдасыз деп. А, мына жақта екен ақылайып тұрақтар. Ақылайып тұрақтар мұн жақта екен. Вот такая вот служебная машина называется, на которую они выполняют поставленную задачу по оформлению, по составлению протокола, наверное, да? Хотя должна обеспечивать безопасное дорожное движение. А? Мына Айбек мырза көлік құралын басқарайын деп жатыр, оталдырды, оталдырғанына қарағанда. Артқа басқаратын кезінде жаңағы аварийін жағуға міндетті бұлар. Оларда линейка болу керек па, иә? Линейка жоқ дейді, жоқ дегеніне таң қалдым. Басқа көлік құралдарын қалай тексереді екен? Қашыңыз. Жа, 102-ге звондасаңызшы тағы. Келмеді ешкім деп. Біз сонша бір арыз жазу үшін сонша күтеміз ба деп.
Басқаруға тыйым салса да басқарып атыр десеңші. Оталдырып қойып отыр көлікте. Дала суық емес. Біз бір футболкамен жүрміз айтайын. Ана бас киімін алып келе жатыр. Бас киімін алып келе жатыр әріптесі. Тауып алдық. Линейка мен. Бірде 4 мм шығу керек. Бірде шықпайды міне. Міне. Жоқ қой. Бірде шықпайды міне. Өздеріңіз көріп тұрсыздар. Мына жағың ғой. Бірге сәл батат. Борт. Міне. Бірге сәл батып тұр ма? Светін жағыңыз. Бірақ енді біздің мынау соответствует ете ма, етпей ма біздің линейкіміз? Міне. 1 мм де шықпайды, жарты. Бірде 4 шығу керек заңы бойынша. Мына бетін қарасам, мына беті вообще желініп қалған. Мына жақтар вообще жоқ міне. Желініп қалған. Болды қой сен. Не жоқ қой? Нұрбек. Разбалыстан. Сіз бе? Соны шақырып тұр ғой. Жа, ответсіз. Иә, біз ғой. Арыз жазайын деп едік. Кім боласыз? Сұрап. Жол патруль полициясы. Мұғалімнен Жанку. Сіз жауапты мамансыз ғой, осы? Мен жауапты емеспін бұл. Біз сол ответсіз шақырдық. Бізде нарядқа қойды осын. Иә. Ну, хорошо ладно. Бүгін же повоз его приехали. Жүзеке бар, бар, что-то бір арышағын қолданамыз деп неге отыр, жазамыз деп деген. Жаңа көрдіңіз ғой. Сізбен сөйлесіп бар, телефоннан 5 минуттан келем деген. 5 минуттан келем деген сіз. Өшірдіңіз ғой. Мен сізге бұл жағдайында, бұл жайында. Подождите, я уже не с вами теперь разговариваю, правильно? Вот человек. Нет, пальцем не надо указывать. Вот человек пришел. Так, Жан Куров, Асхат, мен тезкам екен. Болды кетті. 22.00. Маған кінә таққан болсаңыздар, шамдан. Я хочу, чтобы вас провел машину. Шамдан әрдейді. Сіздер қаяқтансыздар негізі? Шымкентте. Қаяқтан боласыздар? Қазақстан Республикасының азаматы боламын. Фамилиям алып сұрмаған. Шымкент қаласы, ғой? Аха, Шымкент қаласы, аха. Иә. Есімім Асхат Балқыбаев болады. Аха. Аско деген каналымыз бар. Шесінің қандай каналыңыз есіңізде? Аско. Аско. Мақсаттарыңыз негізі? Это соответствует? Мақсаттарымыз тәртіп қой. Тәртіп? Бәрімізге бірдей болса заң. А, дұрыс, иә. Ана кісіге айтқан еді, балонымыздың протекторы. Қазақты түсірсеш, мына кісіні түсірсеш. Түсіре беріңіз. Иә, мына балонның өлшейтін сізде не бар? Вот вы скажите, вот как уполномоченный. Ана кісіге не керек болу керек па? Скажите, вот сколько должно быть протектора? Сәйкес келмейді. Вы посмотрите, все 4 колеса соответствуют, не? Соответствуют. Сәйкес келмейді деп жатыр ғой. Біз оны айттырып жатқан жоқпыз. Жоқ, ол төртеуі бірдей. Протекторды айтамыз. Жақсы, болды ма? Поверните колесо. Мына артқа айдаған кезде аварийка жағу керек, аварийка жанбады. Аварийка жанбады. Я не с вами разговариваю. Вот же вам говорили, что вы повернули колесо. Вот сотрудник старший лейтенант. Қатты қырсық адам екен. Поверните колесо, чтобы мы протектор осмотрели. Я вам не обязан. Жо, бұларда линейка болу керек қой, сонда басқа азаматтарды қалай тексереді бұлар? Протектор жоқ, азаматтар тоқтатады ғой жолда. Жол қозғалысына қатысушылар ше. Қалай тексереді? Линейкасы болу керек қой сызғышы. Сертифицированный линейкалар болу керек қой. Я хочу, чтобы вы составили на него административный протокол.
мынан басқаруға тыйым салады негізі. Сіз неге жіберіп отырсыз? Мынан басқаруға тыйым салады. Мынан устранить етпейінше басқаруға тыйым салады қаз. Білесіз ба, нарушение жасап жатыр. Алло. Тоқтатсаңызшы ананы. Тоқтатыңыз. Айдық. Хаттама толтырыңыз. Вам вообще запрещается эксплуатировать данное транспортное средство. Ол естіп атқан жоқ, адам есебіне алып тұрған жоқ. Лысый. Жоқ, қазір сіз хаттама толтырсаңыз, арызды жаза береміз. Соған хаттама жаз дейді. Жаңа сіздерге жүзекке звонаған сол. Асхат Балғынбаев деді. Балғынбаев. И Алпысов Арман. И Алпысов Арман деген. Бағана данныйларды бердім ғой. А, тіркеліп тұр ма? Иә. Сөзі болды. Хаттама толтырып беріңіз. Хаттама толтырыңыз, сөйтіп мынаны устранить етсін. Халық лысый баллонмен жүрсе, бұлар хаттама толтырады ғой. Қарамай. Мына сызықшын беріп шығайын мен, әрекет. Мына ұстап тұрыңыздар қолыңызды. Жоқ, қазір ұстай тұр, береміз. Жоқ, мына полицейлер өздерінде болу керек қой, өлшегіш құрал. Жолға шыққанға не бермейсіз дедім. Подлежит эксплуатация. Бірақ четкий екен, машина былай жалпы состояние жақсы. Көлік, жаңа көлік. Иә, лобовойларыңызда әдемі, күшті. Әдемі, үлес тұр. Тек қана баллоныңыз ғана. Мен арызын ала беремін. Нан жібермеңіз, нан басқаруға тыйым салады. Вы протокол будете составлять, либо нет, или отказываетесь? Я вам напишу заявление, вы не волнуйтесь. Вы протокол будете составлять по факту? Давайте я пока напишу заявление. Тур деді ғой, хаттамасын толтырып алсын деді ма деген. Хаттама толтырып отырмыз полиция. Әкеңіз, жазып көрейік. Әрекесіз ба? Иә. Хорошо. Закон для всех един, правильно же? Дурс. Или у вас здесь какие-то коррупционные? Он дойдет. Қазір хаттаман кім толтыртады? Сіз ба? Толтырам. Бар ма қағаз жүзінде? Қазір жүгіреді, болмаса автоинспекторлар жүгіреді қазір. Несін өлшет? Мы будем ждать. Я толтырды. Не первый раз. Или артына қойыңыз, артын қайлы. Сәл биіктеу да. Мәреке, мына жерде. Көп не қаласыз. Арты биіктеу. Инспектор, сіз сонда хаттама толтыра алмайсыз ба? Хаттама толтырыңыз. Толтырақ та? Мен хаттамаға куәгер бола беремін. Әкеліңіз хаттамаңыз. Ол кісі өзі біледі арызын. Арыз қалай жазады. Жазады ғой. Құжаттарын алайық. Бекітілген ба осы көлікке ол кісі? Соны білейік. Аваринкіні жанып күйінде тастап кетті. Водительский жоқ шығар ол кісі. Иә, соны табайық. Қазір ол іздеп таптыруға кетті құжаттарын. Сізге ручка, пожалуйста, толтыр. А, сіздікі электронный ғой. Электронный ғой, толтыра беріңіз. Сіздің хабарламаңыздың бәрі тіркеліп тұр. Мерке ауданы полиция бөлімі. Мерке ауданы ма бұл? Ауданы. Қалаға кірмей ма? Қала емес, иә? Жамбыл облысына жатады ол. Стоянкіде көлік құралын қалай алған білмейміз, оның алдында қазір. Хабарласыңдар ма десем, жоқ, біз хабарласқан жоқ. Енді YouTube-тан шығады қазір ол. Алдын телефонмен сөйлесті, біреулерге звондады, болмады, шеше алмады. Каспий болып ақша салғысы келді ма білмейміз айта. Ол бізге қараңғы.
Біз уақыт өткермей хаттама толтыра берейікші ана кісіні шақырып. Мына кісі жаза береді өзінің арызын. Құжаттарын қайда ол кісінің? Құжатын талап етіңіз. Әлде құжаты жоқ, үйіне звондап біреуге әкелдіртіп жатыр ма? Немесе офисте қалып кеткен ба? Дұрыс қой енді. Тексерсе неге техникалық ақауын тексермейді? Анау ақауға жатады. Басқа халық болса, оны айдаттырмайды, дұрыс па? Басқа айдаттырмайды. Закрытый помещениеде инспектор қыз әйел кісі не тақпай тұр. Бетперде. Сағат мен нешеде болған? Сағатын көрмей қалды бұрыт. Бетпердесі жоқ қызын. Қазір примерно қанша уақыт болды? Болды екіде деп жазыпсың. Екі жарым ба, әлде сондай ғой, 2:20-ларда еді. Ертең шығар енді. Шығарсың дейсің ба? Иә. Енді уақытымды сап тұрған жоқсың ғой. Сізге көлік құрамын басқаруға тыйым салады, Айбек Мырза. Өтініш, заңға бағынсаңызшы. Көлік дөңгелегіңіздің алды протекторы қалмаған ғой, бірде төрт шығу керек қой, білесіз ғой, стандарт бойынша. Просто шаң басып қалмамыз. Жо, бірге де жетпейді, оны көрдік. Сізге айттық қой. Жоқ, сізге басқаруға тыйым салады, оны қағазға көрсетіп отырмыз ғой. Жүруге бола ма сізге? Айтсаңшы, жүруге бола ма мынандай болам мен? Техникалық байқаудан өткен дұрыс айтып отырмыз. Ана кісі де сұрайды. Жоқ, ана кісі айтты, қазір тапты, болмайды бұл мен басқаруға деп. Тоқтатып хаттама толтырып отыр. Болды ғой енді, арызыңыз бұған. Жоқ, арыз ол отдельно. Мен повреждение көріп тұрған жоқ, неше. Жоқ, повреждение болғанда. Инспектор. Мынау бірде төрт жыл керек протектор, білесіз ғой иә, бірде төрт, бірде ашып қойды ғой, бүлпет те шығып қоя тұр ғой, өте аз ғой. Енді жоқ, кеткенде сізге басқаруға тыйым салады. Жазасыздар иә, біз хаттама толтырту керек қой бұған. Қалай хаттама толтыру? Хаттама толтыру керек, мынаны басқаруға тыйым салады дейді. Енді маған хаттама толтыр деп отыр. Хаттама толтыруға міндеттісіз. Мынаны мынандай ақ жіберсеңіз, сізге 660-шы бап бойынша, білесіз ба, 50 айлық есеп. Арызын жазып алдыңыз. Жоқ, хаттама толтыру керек. Сіз қайда барасыз енді қашып? Нарушенен. Сізге қоя тұр деп отыр ғой. Жоқ, қоя тұр деп отыр ғой мына кісі сізге. Жоқ, арызды оны тапсырамыз, бұл кісінің қолына табыстаймыз арызды. Енді хаттама толтыру керек қой, мына көлік құралын басқаруға тыйым салады ғой сізге. Қашан устранить етемін дегенше. Автоинспекцияға толтырады ғой оны. Анау мен. Онда шақырайық та, или сіз толтырыңыз. Сіз толтырыңыз ана кісіге. Мен жүргізуші өзін өзіне толтыра алмайды ғой, дұрыс па? Бұл қызметтік тексеріс болады. Сол кезде толтыру. Жоқ, ол қызметтік тексеріс, кейіннен ары қарай тоқтатсаңыз тоқтата бересіздер. Сіз негізінен басқаруға тыйым салады. Бірде төрт шықпайды. Немесе өзіңіздің сертифицированный линейкаңызды көрсетіңіз. Сізде болу керек. Басқа жол қозғалысына қатысушылар тексеруге міндеттісіз бе? Хаттаманы толтыр деп отыр ана. Құрама басшылар. Сіз толтырма дейсіз. Заң бәрімізге бір. Ол арыз бөтен нәрсе ол. Арызыңыз жазбатыңыз. Жоқ. Қараңыз, инспектор. Ол арыз біздің азаматтық құқығымыз. Хаттама толтыру мына кісінің міндеті. Сіз бағынуға міндеттісіз, себебі көлік құрал. Мен бәрін айтып отырмын. Берсеңізші құжаттарын. Мен құзыретіме кірмейді сіздің құжатыңызды сұрауға. Бірақ сіз хаттама толтырту керексіз. Иә, мына кісіге берсеңізші, сұрасаңызшы сіз. Неге талап етпейсіз? Басқаруға тыйым салады деймін ағасы. Сіз қазір жіберетін болсаңыз, 660-шы бап бойынша сізге арыз шағым жазамыз. 50 МРП төлейсіз.
міндет мақсаттарым сізге басқаруға тыйым салатын көлік құралын. Иә, бәрімізге бірдей ғой, инспектор. Сіздің есіміңіз кім еді? Мен сізбен қызметтік куәлігіңізді сұрамадым ғой. Иә. Жоқ, атыңызды айта салыңыз, білем ғой, бар екен. Дидар мырза, қараңыз. Бәрімізге бір ма заң? Мен болайын, сіз болсын, мына кісі болсын, иә? Біз соны талап етіп отырмыз, болған бар жоғы. Талапқа бағынған Аллаға шүкір жақсы болады. Оны білеміз ғой біз. Білесіз, именно сіздер тәртіпке салу керексіз да? Заңға қызмет етеміз. Иә, иә. Енді неге заңға қызмет етсеңіз кетіп бара жатырсыз? Сізге хаттама толтырайын деп тұр, құжат бер деп жатыр. Бермей жатырсыз. Мен айтып отырмын, қызмет тексеру кезінде егер заңға дұрыс. Жоқ, мынаны сізге басқаруға тыйым салады, пешкем кете берсеңізші. Қызмет тексерілу керек қой. Айта алмайсыз ғой. Мынаны басқаруға тыйым салады сізге. Мен соны айта аламын болған. Айта алмайсыз. Сіз оны айта алмайсыз. О, онда сізге басқаруға рұқсат беріп тұр ғой, иә? Кім рұқсат беріп тұр? Сіздің министріңіз бөлек пе әлде? Әлде заңыңыз бөлек па сіздің? Ол кісілер туралы ештеңе айтпадым ғой. Ештеңе айтпасаңыз, неге сіз бағынбай жатырсыз? Не сөзге ұқпайсыз? Не заңға ұқпайсыз? Ерлан Тұрғынбаев мырза, мынау сіздің қызметкерлеріңіздің не дейді анау? Заңға бағынбаушылық екені анық көрсетіп тұр. Бір-біріне бағынбай жатыр. Мына кісі звондап құрама басшыларына сұрап отыр. Құрама басшылары хаттама толтыр деді ма? Толтыр деді ма, инспектор айтыңыз. Командирлер келу керек деді ма өздерінің. Осы сөз отыр жүктерінде. Жоқ, дұрыс қой, сіз хаттама толтыру керексіз ба? Қадай сықақтыз. Болкыңыз, ғайдын ақшаны кенші. Мына үстінде бар шығар қызметкерлер. Толтыруға міндетті. Бастықтың да сөз өтпейтін сияқты ғой мына кісі. А? Қатты ерке сияқты ғой. Заң еркелетіп жіберген ба бұлар? Білмей қалдым, көрмей қалдым деген ответственностьтен босатпайды, білесіз. Ал мынау жауапты болды, иә. Міне, например, ана Каринаның артқы балоны 0. Кім басқармай тұр? Бұған хаттама толтыра алмай себеп тұр бұл. А мынау басқарып келген біздің көзімізде бар. Тексеріп отырған кезде қашып кетті, шаңын қырады, бұрқырады. Ертең YouTube-тан шығады. Атынан келдіңіз бе? Е, атынан қуып жүрді, қуып жүрсек резко бұрылып кетті. Ол да бар YouTube-та. ДВД-ға кеттім дейді. Бұл маңызды емес бізге, қайда кеткен. Бірақ қашып жүрді, біз таппай қалдық, кейін қызылдан өтіп кетті, қарсы бағытпен жүріп. Біз таппай қалдық, кейін штрафстоянкаға елдерден сұрап-сұрап келдік, себебі біз бұл жердің халқы емеспіз, тұрғылықта. Неше минутта келеді екен бастық? А? Замполит келеді. Замначальник болады. Келсін, хаттамасын толтыртайық. Не деген? Территориальныйка бағыну керек па сіз керек? Оперативный подчинение болу. Взводтың нелер бұл? Батальон ба бұл? Батальон ба бұл? Батальон болса неғып жүр қаланың ішінде? Соны айтамын. Бұл населенный пункт. Трассада жүру керек қой. Сіз бұл кісілерді қай жерден бастап? Біз мына Эстонның алдында мына кісіні хаттама толтырайын деп отырмын. Трассада скоростной режиммен жүрсін онда. Трассаны бақылауға алсын. Бұл неге қаланың ішіне кірген? Вот, көрдіңіз ба, нарушениелер өте көп. Біз бұлардан. Е, жоқ, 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 жоқ. Қаланың іші анау не? Мына жерде бір ресто бар ғой, бұрылған жерде трасса. Жүреміз ғой қалада. Сол екен ғой, тіліңіз қалтпай тұрған. Екеуі екі түрлі мекеме болғаннан. Бұл батальон балдары. Разница жоқ бізге. Болмаса генеральный прокуратураға дейін шығамыз қазір. Бұның бәрін арыз жазамыз. Не деген мынау? Ботпарашылық. Арыз жазам деп не қылып отыр деп мына әрекеңнің есімін айтсын. Сіздің фамилияңыз кім? Жанқұлов Асхат Тайбер. Жанқұлов Асхат Тайбер. Жанқұлов. Бағана көрдік қой, бағана көрдік, жетеді. Иә, иә. 19-шы бөлім 5-ші тармағына сәйкес көрсетесіздер ғой, міндетті түрде. Аналардан сұрасақ көрсетпейді. Жалынып тұрып сұрап алдық. Кегенен кейін көрсету керек. Әрбір неңіз аты бар екен, татшеңізді. Аз жылдан деп, байып тұрды, не бар. Мен ана жақта балдан жүріп алсам, жоқ, қазірмен жазып тұрады. Жан бағана бізді видеосымен түсіргенін жаздыңыз ғой, арке, иә? Ескертпестен. Оған отдельно жауап. А? Планшетпен түсіруге рұқсат бар ма? Нормативті актілер бойынша. Рұқсат жоқ. Бізді. Дұрыс па? Рұқсат жоқ қой, иә? Бұл бар дейді.
Енді көрсетсейші нормативті актілерді десем, сен ескертпедің де қой десем, бұл планшетті сізге базы данныйды және хаттама толтыруды ғана үшін берді, екі ақ мәселе үшін берді. Әлі сол, кім, Игорь Лепеханың айтқан қаулысы әлі тұр ғой, өз күшінде. Статьяны айтпайсың ба? 590-шы баптың 5-ші тармағы. 590-шы бап, 5-ші тармағы. Мне вам отказались подчиниться, правильно? Отказывать документы. Документ беруге бас тартып жатыр. Қызмет көлікті құжаттарын беруге бас тартып жатыр. Бұларды тоқтату керек қой бұндай еркеліктен. Трассаға барып істесін еркеліктен. Қалаң ішіне кірмесін. Сіздің районыңызға кіріп кетті, байқамай. Бастықтар кесінен. Енің алдынан бастап артынан кеттіңіздер ғой, бейне бақылауға түсіріп отырмыз ғой. Иә, бәрін бақылауға түсіріп отырмыз ғой. Қалай кеткен, қалай қашқан. Қызылдан өтіп, қарсы бағытқа қашып, не деген бозпарашылық. Асам жек. Асам. Сіздер мына ішінде қандай көлікпен жүресіз? Нива, Жигули, иә? Или мынандай жаңа көліктер ма сіздерге де? Жоқ, ондай берілмейді. Берілмейді, иә, қаланың ішіне. Нива бар. Нива бір Лансер бар. Лансерімізге жүреміз, 700. Жа, бастықтар ұзатып жіберді ғой уақытты. Бұлардың бастығымыз ғой, біздің жанта көп. Қанша уақыт болды? Бұлар не үшін кірді қалаға? Кім рұқсат берді бұларға? Бастығы ертең оперативкада айтады, селекторына, да? Бұл доклад беру керек қой, ежедневно. Қандай происшествие болды, по личному составу какие были замечания, правильно? Тем более батальон екен ғой, неғып жүр населенный пункттің ішінде. Радар қолдан. Ақшасын дайын деді ғой деймін. Арт жағына кіре бер, жақана техосмотрдың жанында тұр. Сіздердің өздеріңіздің доңғалақтарыңыз жақсы ма? Жақсы. Алдыңғы жел қағар терезелеріңіз, яғни лабабой дейміз ғой. Жақсы ма? Сызат жоқ па? Жоқ. Басқаруға толық құқық бар, иә? 2019-дан бастап беріп отыр ғой. Жоқ, ол маңызды емес қой. Бір айда да шаршап қала береді балон. Тоқтамай екі экипаж айдайтын болса. 24 сағат қимылдап отыратын болса. Жүреді ғой, айдап тас көресің. Яғни жаңа бір болады. 16, 26. Жақпа не? Сондай машина бар. Бұл батальон ба? Или ДВД ма? Кім болады бұның шені? Бұл ол майорға да бағынғысы келмей тұр ғой бұл. Қалаға бағынбайтын сияқты ғой. Ассалаумағалейкум. Қалайсыз? Ергенов полиция бөлімінің бастығының орынбасары. Полиция майор Фахмов Бекханұлы болсын. Моя фамилия Алпысов Арман. Балтыбаев Асхат. Мы являемся гражданскими активистами, правозащитниками города Шымкент. Сегодня находились в вашем населенном пункте, проезжая мимо СТО вдоль дороги, увидели служебный автомобиль, вот этот, бортовый номер 033. Передние двери были открыты. Рядом находился гражданский человек с телефоном в руках и что-то у них просил, видимо, отпустить. Потому что стоял черный Мерседес без государственных, без регистрационных государственных номеров. Мы сидели, наблюдали, минуты где-то 10, ну, может быть, чуть меньше, может быть. Они заметили то, что мы снимаем их на видеокамеру. И после этого они уже начали работать официально, одели головной убор, начали, ну, там, принимать там, процессуальные действия. Там. И когда мы начали задавать вопросы, а что вы здесь делаете? Почему вы не на трассе работаете? Почему в населенном пункте? Ну, они начали уже собираться и якобы на стройстоянку машину повезем. Потом я сделал замечание, почему у вас протекторы не соответствуют стандартам подлежащего к эксплуатации транспортного средства. А я после этого начал резкий разворот налево, разворот и уехал. Включил проблесковые маячки, пытался скрыться от нас. Поэтому мы позвонили на 102, чтобы ответственные лица пришли, нашли этот дежурный экипаж.
провели осмотр данного транспортного средства, убедились, что это не соответствует, и составили административный протокол. И запретили эксплуатацию до устранения данного нарушения. Правильно? Хаттама толтырасыз ба? И ваши вот эти, вернее, не ваши сотрудники, сотрудники дорожной полиции сейчас демонстративно на камеру оказываются подчиниться законным требованиям вашего сотрудника. И прошу принять меры соответствующие. Положить непосредственно руководителю данной дорожной полиции и наказать. Бізді көрмей тұрып алдын бандитке бандит сияқты сөйлесіп отырды. Ана көліктің ішінде бізде видео бар. Қалай отырғандарын көрсек, енді ол қызметтік этикаға сәйкес емес. Кейіннен біздің видеомызды байқады, бұлар уже как официально уже жұмыс істей бастады. Сіздер тиісті өздеріңіз мана арыздарыңызды арыз жазамыз, бірақ ана кісіге қазір иә хаттама толтырып, ана кісінің көлік құралын хаттамасы бойынша қазір құжаттарын аламыз. Иә. Заңмен сәйкес болса хаттамасын толтырып береміз. Иә. Бірақ ана көлік құралын басқаруға тыйым салады. Қашан өз қалпына келтірмейінше. Қазір бұл кісілер бізге жергілікті не болғаны бізге жетпейді ба оның ісін? Жоқ, хаттама толтыруға. Мы хотим убедиться, у него действительно есть? Есть. Водительское удостоверение, во-первых, да? На вождение транспортного средства. Технический паспорт, как она, не раскладка, маршрутный лист. Прошел он медика, он адекватный вообще или нет? Біртүрлі. И, соответственно, составьте протокол. Заявление укажите. Иә, аға, сөйтіп, қараңыз, қолындағы мемлекеттік заңдарды неден сіз бәрін тіркеп, арнайы бұны несі бойынша оны өзінің жергілікті Жамбыл облысы бұны жергілікті полиция қызметіне жолданамыз, арыздарыңыз осы. Аға, өте тамаша, міне қараңыз, жұмыс істейтін адам міне қазақ халқын. Қараңыз енді, мынау планшетті мемлекет берді ғой, осы планшет аналарда да бар да, сонымен бізді түсіруге құқылы ма, ескертпестен? Планшетпен түсіруге құқылы. Құқылы? Құқылы. Қандай норматив актілер бойынша? Тогда вопрос такой. Ол ескерту керек. Тогда вопрос такой. Для чего тогда жетон выдается камера? Да. Жетон бар оларда. Жетон. Почему не используют? Вот этот жетон, он проходит сертификацию, правильно? Қазір жетон жоқ болуына байланысты бізге планшетке рұқсат бергенбіз. Иә. Бірақ енді планшетте ма или жетонда ма жазылып тұрады ғой, ескертеді, бейнебақылау түсіріліп жатыр деп. Жоқ, ескерту жоқ. Алдын ала ескерту. Ол планшетті негізі қазір біз ол кісілерді арнайы құжаттарын сұраймыз, болмаса қазір заңды түрінде болмаса өзінің арнайы командирдан шақырып береміз. Шақырыңыз, күтеміз біз. Хаттамасын толтырайықаудан ішіндегі жол патруль полициялары деп ойладыңыздар ғой? Иә, біз қаланың ішіндегі деп ойладық қой, кейіннен қарасаң бағынбай жатыр. Арызымызды қабылдап алып жатыр заң аясында. Узбы арқалы тауылыма бәрі. Так, теперь осталось что? Талондарыңыз әкеп беремін. Әкеп бересіз талон. И административный протокол? Да. Дидар мырза. Сіз роботтан арызды тіркеп, қолдарыңызға талонды беремін. Кейін сіздердің бағана жазған арыздарыңыз бойынша бағана құжаттарын бағана толықтырып Жамбыл облысы жергілікті полиция қызмет басқармасына жібереміз. Аха, мына көлікті басқаруға рұқсат бере ме қазір? Ол жақтан бағана кейін арызбен қоса өзі шешіп береді. Мен сізге көрсетпеймін мін полиция қызметкерінде. Маған бұл 2019 жылғы көлік бекітілген. Тоқтаңыз, мына кісіге түсіндім, 2019 жылғы көлік мін бұл техникалық байқаудан өткен бір жылғы. Құжаты бәрі дұрыс,
қажет болса көрсетем. Жоқ, 2019-да өткен ғой, енді мен просто айтып отырмын да. Сізге 2 ай жүрсе де, 2 ай жүрсе де ол балонымызды айтып отырмыз. Мен көліктің ақауына чотки супер бағана айттым ғой. Тамаша. Жақсы, қалыпта ұстап айдағансыз, машалла, рахмет. Бірақ мен көлік құралын балонын айтып отырмын. А, бұны басқаруға рұқсат бере ма, бермей ма деп жатырмын. Инспектор сізге. Мен сізге айтып отырмын, арзыңызды. Сізге бұны, мен сізге айтып отырмын тағы да. Бұл машина сіз анықтап бәрін бейне тасымалыңызға түсірдіңіз. Қаз қандай сасыған екен түсірдіңіз, жағдайда екен машинаның. Яғни, бұл қазір сіздің арызыңыз бұны аудандық полицияға жүріңіздер. Сіздің арызыңыз арнайы тіркеп, қолдарыңызға бәрі талондарыңыз береміз. Негізі сонда... Сол талон бойынша сіздің арыздарыңыз бана жергілікті, жазған бана арыздарыңыз жергілікті бана облыстық полиция қызмет басқармасына жолданады. Сол жақтан тиісті шаралар қабылданады. Есіміңіз кім еді аға? Менің есімім Амытбеков Ануар болады. Ануар мырза, қараңыз. Ануар мырза, қараңыз. Бұл көлік құралын басқаруға рұқсат береді ғой демек қазір, иә? Олар басқарып кете ме? Мен осы уақытта мен бұл көлікті қазір басқаруға оңай етемін, өйткені бұл кісілер маған неге қарамайды? Иә, сіздің қарамағыңыз қарамайды, иә. Анормыз бос қой. Жақсы болсын. Сіз оған хаттама толтырмайсыз ба сонда? Хаттаманы тұрғанда өз жергілікті болса, өзі тех бізге арнайы жоқ, мынаны негізі сіздердің жіберіп отырғандарыңыз бар ғой, иә? Әкімшілік бұзушылық кодексінің 660-шы бабына дұрыс келмейді, себебі көлік құралын басқаруға тыйым салынатын көлік құралын біле тұрып жіберіп отырсыз. Білесіз ба? Білесіз, болып отырған. Асығып тұрса кете береді екен да, демек, асығып тұрса, жұмысы бар болса